әлем әдебиетіндегі ең ірі жазушы ғана емес, ойшыл. Оның өмір мен өлім, әдебиет пен өнер туралы толғаныстары шығармашылық адамдарының оқу тиіс дүниелердің қатарына енген. 82 жыл ғұмыр кешіп, өмір мен адам мәнін іздеп өткен жазушы өз байламдарымен кейінгі толқын қаламгерлердің бәрін ойландырып кетті. Ол шіркеудің Құдай мен күнәға қатысты қағидаларына қарсы шықты. Сол үшін де шіркеуден қуылды. Армағайын, біз бүгін Лев Толстойдың 50-ден асқан шағында жазған «Арылу» шығармасын сөз етпекпіз. Толстой отбасында 5 бала еді, 4 ұл және 1 қыз. Өзі ата-анасы туралы әкем мен шешем дәулетті, ақсүйек адамдар еді және дәулетті ақсүйек жандар дәрежесіне сай білімдері болған. Әкемнің тегі граф Толстой еді. Ол дәулетті граф Илья Андреевичтің жалғыз ұлы екен. Әке шешесі оған жақсы тәрбие берген. Неміс, ағылшын және бірнеше француз мұғалімдері болған. Ол кісі ұзақ қызмет істемеген. Француздармен соғыс аяқталған тұста атамыздың шаруасы шатқа аяқтап, әкем қызметтен шыққан екен. Көп ұзамай дәулетті қалыңдық княжна Волконскаяға үйленеді. Шешемде бай адамның жалғыз қызы болыпты. Мүмкіндігінше жақсы тәрбиеленген. Әкем оған үйленісімен оның ақшасына атамның қонысын қайта сатып алады. Содан кейін ешқайда ұзамай Ясная Поляна деревнясында өмір сүріп, сонда қайтыс болған. Мен де осында туып, өмір сүріп жатырмын. Елден естуімше әке шешемнің екеуі де қайырымды адал жандар болған екен деп жазады. Дәулетті отбасынан шығып, жоғары білім алған, Кавказдағы соғысқа қатысқан Лев Толстойдың жазуға деген ынтасы жас кезінен қалыптасады. Үлкен потенциалдың иесі 26 жасында соғыстан оралып, Петербурга келісімен әдеби ортаны мойындатады. Бала оқыту мен мұжықтар шаруасымен дайналысады. 1870 жылдардың соңында Толстой өмірінің терең рухани кезеңі басталды. Ол өмірдің мәні мен мақсаты туралы ойланып қана қойған жоқ. Бар ынта-шынтасымен беріліп, әр кітаптан, әр әңгімеден тіпті өзі тілдесе қалған әр адамның сөзінен іздей бастады. 1879 жылы ұзақ толғаныстан кейін ақыры өзінің діни көзқарасын, православ дініне қатысты сыни ойларын жазуға бекінді. Алғашқыда жариялауды ойламай, өз пайымымен өткір сынын тек өзі үшін қағазға түсіре бастайды. Сол уақыттарда Николай Страховқа жазған хатында «Менің қазір бос уақытым жоқ. Жаңа шығармамды үлкен толқыныспен жазып жатырмын. Көркем шығарма емес және жариялауға да арналмаған. Қарбаласпын әрі мазамда жоқ» деп жаңа шығармасына аса қатты мән бергенін сездіреді. Алайда 1882 жылы «Русская мысль» журналының нөмірі 5-ші санында «Арылу» алғаш рет жарияланбаған шығармаға кіріспе деген атпен басылады. Бірақ шіркеудің цензурасы оған тыйым салып, журналдың барлық санын жойып жібереді. Тек 1884 жылы бөлек шығарылым болып шетелде Женевада Михаил Ильпидиннің баспасынан жарыққа шығады. «Арылуды» қазақ тіліне аудармашы Кенжебай Ахметов тәржімалап, «Қасым» кітапханасы сериясымен басылып, қазақ оқырмандарына тарай бастағанын естеріңізге салып қояйық. Шіркеудегі христиан діні бойынша «Арылу» тәубе етудің бір құпиясы. Адамдар шіркеуге барып, поптар мен иконалардың алдында бар күнәлерін айтып тәубе етеді. Солар арқылы жаратушыға таза болып жеткісі келеді. Адамдардың күнәлерін жасырмай айтуы арылудың шарты болса, мағынасы тәубе ету, мақсаты күнәні жуып шаю еді. Шіркеуліктер Толстойдың арылуын шынайы христиандық арылу деп есептемейді. Өйткені жазушы поптың алдына барған жоқ. Әулие Аугустин мен Жан-Жак Руссоның арылулары сияқты
Толстойдың да шығармасы діни рухани әдебиеттердің қатарына енбейді. Толстойдың арылуы Құдайға барар жол іздеп, христиан діні мен өзге де діни көзқарастарды зерттеумен өткен ғұмырының баяны. Жазушының бұл шығармасын отбасында ешкім қолдаған жоқ. Православ шіркеуінің жақтаушысы болған Толстойдың әйелі София Андреевна ешкімге пайдасы жоқ, ешкім түсінбейтін қайдағы бір діни көзқарасын жазып жатыр дейтін. Әрі күйеуінің бұл шабыты ұлғаймай, бір дерт сияқты тезірек өтіп кетсе екен деп тілейді. Толстой діни көзқарасы жазылған алғашқы шығармасын ер жетіп қартайдымда бұрылып өткеніме қарадым деп бастайды. Жазуын аяқтай сала үстінен тағы бір қайда жазып шығады. Бірінші бөлімінен «Арлу» деген шығармасы пайда болады. Толстойдың қолжазбаларында бұндай тақырып қойылмаған еді. Тек София Андреевнаның күнделіктері мен хаттарында ғана осы ат кездеседі. Толстой өзі ақыры осы тақырыпқа тоқтап, жариялар алдында бекіткен. «Арлу» мен православ христиан сенімінде шоқындырылып тәрбиелендім. Бала кезімнен бастап, жеткіншек және бозбала кездерімнің бәрінде маған соны оқытты. Алайда 18 жасымда университеттің екінші курсынан шыққан кезімде өзіме оқытқандардың ешқайсына да сенбейтін едім деп басталады. Жазушылыққа бет бұрғанында айналасындағы ақындар мен суретшілер сияқты Толстойда өздерінің мақсаты халықты оқыту деп түсінді. Әрі атақты болып, мақтану үшін шығармалар жаза бастайды. Өзінің ауылда бала оқытумен айналысқанын, шетелге сапарларын, үйленгеннен кейінгі 15 жыл өмірінің бақытқа толы болғанын айтады. Өмірдің мәнін бәрібір іздеп таппайсың. Ойланбай өмір сүр деген қағидамен осы уақытқа дейін ғұмыр кешіп келген жазушы енді тіпті олай өмір сүре алмайтынын баяндайды. Ендігі жасында өмірмен қатар өлімді де ойлайтын халге душар болып, ойын сарсанға салған уайымын жыртқышқа тап болған жолаушы туралы шығыс тәмсілімен астастырып жеткізеді. Айдалада аш құрсақ жыртқышқа жолығып қалған жолаушы туралы әңгімелейтін шығыстың көне мысалы бар еді. Жыртқыштан қашқан жолаушы суы құрғап қалған құдыққа секіре ұмтылса, құдық түбінен өзін жемекке аузын арандай ашып тұрған айдаһарды көреді. Ызалы жыртқышқа жем болудан қорыққандықтан кері шыға алмай, айдаһар жұтып қоятындықтан құдық түбіне секіріп түсуге де батылы жетпей, әлгі байғұс құдықтың әр тұсынан өсіп шыққан жабайы бұталарға жармаса салбырап қалады. Қолы талған ол өзін екі жақтан бірдей күтіп тұрған ажалға әнеміне берілуге мәжбүр боларын сезінеді. Алайда беріле қоймай, бұтаға жармасқан күйі жан жағына қараған кезінде бірі қара, бірі ақ екі тышқанның өзі жармасып тұрған бұтаққа қатар жақындап кеміруге кіріскенін көреді. Бұтақ өзінен өзі әнеміне шырт сынып, жолаушы айдаһардың аранына құлап түсердей сәт туады. Бәрін байқап тұрған жолаушы да ажалдан құтылмасын түсінеді. Әйткенмен салбырай ілінген күйі жан жағына қармана тұрып, бұтақ жапырағынан бір тамшы бал тауып алады да оны тіл ұшымен іліп алып тамсай бастайды. Мен де өзімді паршалап тастауға әзір, ажал айдаһары күтіп тұрғанын шүбәсіз білсем де өмір бұтағына жармасудамын. Сөйте тұра осынау азапқа не үшін түскенімді еш түсіне алмаймын дейді жазушы. Айқын аллегория. Өмірдің мәні туралы өзіне сұрақ қойып, оның жауабын ешқай жерден таба алмайды. Ақыры өмір мәнсіз деген тұжырымға келеді. Тіпті Шопенгауэр, Сакиямуни, Соломон да оның сұрағына жауап бермепті. Бос әуре бәрі, бос әуре, бос әуре бәрі дейді Соломон. Шығыстың да, батыстың да, үндінің де тәмсілдерін айта келіп, мен өз ортамдағы адамдар үшін біздің бәріміздің басымызда тұрған
can şoşırlık şağdaydan şoğudun 4 yolu bar ekenin taptım deydi. Birinci yolu bir xabarlıq yolu. Bunun mene ömürden jamandık ben mänsizlik ekenin bilmeuden, tüsünbeuden turat. Bu toptağı adamlar negizinen ayelder nemese Schopenhauer, Salomon, Buddalardı mazalağan ömür turalı meseleni äli tüsünbegen öte jas adamdar nemese meyilinşe aqmaq jandar. Bularda men üyrenetin eştenge jok. Özün biletinde qayta üyrenu kerek emes. Ekinci jol epikureylik. Munun mänisi ömürden ümittenudin kereksizdigin bilip arstanga da tışkandarga da karamay butakta kanca bal bolsa sonun bärin jalap koyarday bol. Kadege jaraytın igiliktin bärin paydalana beru. Bizdin ortamızdagı adamdardın köbüsü osı ekinci tujurumdu ustanat. Üçüncü jol küş pen energiya jol. Munun mäni ömürdin jamandık pen mänsizdik ekenin tüsünüp onu joyup jiberuden turat. Bulay isteytindir öte sirek kezdesetin küştü jäne şeşimpal jandar gana. Törtinşi jol, älsizdik jol. Onun mänisi ömürdin jamandığı men mänsizdigin tüsüne turup odan birdenge şuğu mümkün emestigin aldın ala bile turup onu soza beruden jañılmau. Bul toptağı adamlar ölümnin ömürden jaksı ekenin bilet, bırak akılğa konumdu hareket jasauğa özün özü aldaudan tezdete kutulup özün öltürüge boyuna küş tappay birdeñeni kütkendey jüre beret. Men osı topta boldım. Senimdi dinnen, tämsilderden, filosoftardın kitaptarından, aynalasındagı adamdardan izdegen soñ Tolstoy ahırı karapayım halıktın senimine toktaydı. Karapayım halıq üşin kudayşılık ben ömür sürü degen eñbektenu, könü, sabır etu jäne kayırımdı bolu. Men osı adamdardın ömürü men dinine üñile qaray bastadım. Jäne neğurlum üñile tüsken sayın, olardın dini nağız din ekenine, dinnin olarga kajettigine, olarga ömürdin mälimin mümkündügün din gana körsete alatınına soğurlum közüm jete berdi. Men bizdin öz kavımımızda dinsiz ömür sürü mümkün ekenin, jäne mıñdağan adam işinen biriu gana özün dindar sanaytının görsem, buğan kersinşe, olardın ortasında mıñdar işinen dinge senbeytin biriudin şıguu da neğaybıl ekenin gördüm. Bükül ömürü sauk sayranmen, dumandatumen, jäne ömürge narazı bolumen ötetin bizdin kavımdan körgenime kersinşe, älgi adamdardın bükül ömürü aur eñbekpen ötetinin, jäne baylarga karaganda olardın ömürge renişi azdau bolatının gördüm. Bizdin kavımının adamları sel muhtajlık ben kıyındıkka bola tağdırga rencip, karsılasıp jatsa buğan kersinşe älgi adamdar auru men kaygını eş karsılıksız, renişsiz sonun bäri boluğa tiistedi jäne baskaşa boluğu mümkün emestey kabıldap jaksılıkka jorup jatat. Biz akıldırak bolgan sayın ömürdin mänin soğurlum az tüsünüp, özümüzdün kinalığımız ben ölümüzden älde bir sumpayı mazaqtı görsek, buğan kersinşe älgi adamdar kinala jürüp, öz ajaldarına sabırmen, tipte kuanıştı köngülgüymen jaqınday beret. Üreylenbey, tüngülmey, tınış küyde ölü bizdin kavum üşin öte serek jağday bolsa, buğan kersinşe mazasızdanıp, karsılasıp, kaygırıp ölü halıq arasında öte serek ışırasatın jağday. Salomon men biz üşin ömürdin birden bir igiligi sanılatın närsenin bärine kol jetpegen. Solay bola tura, özlerin keremettey bakıttı sezinetin älgindey adamdar öte köp. Men jan jağıma tereñirek üñile qaradım. Ötip ketken jäne kazırgı adamdardın kıysapsız kavımına köz saldım. Ömürdin mänin tüsüngen jäne ömür süre de, öle de biletin jandardın birde ekili de, on şaqtı da emes, jüzdep, milyondap sanalatının gördüm. Minez kulku, akıl oya, bilimi, jağdayı bir-birine müldem oksamaytın olardın bäri de menin beyhabarlığıma müldem kersinşe gelip, ömürmen ölümnün mänin biletim bolıp şıktı. Tıptınış eñbek etip, muhtajlık ben beynetti bastan ötkerip, sonun bärinen äureşlik emes, jaksılık körüp, ömürlerin sabırmen ötkerip ketetin bolıp şıktı. Men bul adamdardı jaksı körüp kettim. Osınday tiri adamdardın ömürine, jäne özüm kitaptan okuğan, естіп білген осындай марқұмдардың өміріне
тереңдей үңілген сайын оларды соғырлым жақсы көрдім. Және менің өзіме де өмір сүру соғырлым жеңілдей түсті. Осылайша 2 жылым өтті. Нәтижесінде өмірімде төңкеріс болды. Ал оның дәнегі өз бойымда қай уақыттан бері болған, көптен бері іштей пісіп келе жатқан еді. Болуға тиіс нәрсе болды. Өйткені дәулеттілер мен оқымыстылардан құралған біздің қауымның өмірі мені жирендіріп қана қоймай, бүкіл мәнін жоғалтқан еді. Біздің барлық әрекетіміз, ой-пікіріміз, ғылым, өнеріміздің бәрі маған әшейін шолжыңдық іспетті болып қалды. Мен бұл тұстан мән іздеуге болмайтынын ұқтым. Өмірді жасап жатқан еңбекші халықтың әрекеті бірден бір нағыз іс боп көрінді. Осы өмірге дарытылған мәннің ақиқат екенін түсіндім және соны қабылдадым. Қарапайым халықтың өмір салты Толстойдың рухани ізденісінің нәтижесі болды. Себебі қарапайым халық қана өмір мен өлімнің мағынасын түсінді. Олардың бүкіл өмірі ауыр еңбекпен өтеді және байларға қарағанда олардың өмірге реніші аздау болады. Арлу Толстойдың діни философиялық бағыттағы шығармаларының бірінші бөлігі болып шықты. Билік пен поптың жандайшаптары оның таралуына тосқауыл қойды. Баспадан шыққан журналдан жойылды. Бірақ Толстойдың кей замандастарына сөзі бәрібір жетті. 1882 жылдың 11 қазанында Арлуды аяқтаған соң Николай Страховқа былай деп хат жазады. Өзгергенде мен қатты өзгере қойған жоқпын. Бірақ менің былтырғы мен биылғы жағдайымды салыстырғанда қалыптасып жатқан адам мен қалыптасып қойған адам секілді. Бақша тауып, үйдің айналасын тазартып, алаңсыз көрінбей өмір сүрем деп үміттенемін. Бірақ бұл жазушы өміріндегі ақиқатты іздеудің бір кезеңі ғана болатын. Кітап оқиық. Келесі кездескенше.